жаңартылатын энергия көздерінен өндірілетін электр қуатын сатып алу үшін есептеу қаржы орталығы құрылатын болады бүгін қазақстан республикасы парламенті мәжілісінің жалпы отырысында қоршаған ортаны қорғау министрі нұрлан қаппаров осылай деп мәлімдеді бұл бастаманы депутаттар көтерді ал үкімет қолдады деді нұрлан қаппаров министрдің айтуынша заң жобасына сәйкес жаңартылатын энергия көздерін өндіретін ұйымдар алдағы уақытта үш жүйені таңдайтын болады оның бірі есептеу қаржы орталығымен келісім шарт жасасу екіншісі тұрақты тариф негізіндегі схеманы таңдау ал үшіншіден электр энергетикасы туралы заңнамаға сәйкес екі жақты шарт бойынша бекітілетін тарифте қалу